Бір әйел, 4 баланың анасы. Күндіз өзінің күнкөріс көзі болып отырған дүкенінде 20-ға жуық пышақ жарақатымен қатыгездікпен өлтірілді. Елестетіп көріңізші, 20 соққы. Бұл жай ғана ашу емес, бұл іштегі хайуанның сыртқа шығуы. Бұл адамдық келбеттің толық жойылуы. Ұлытау облысында болған бұл жағдай жай ғана қылмыстық хроника емес, бұл біздің қоғамымыздың диагнозы. 4 бала енді ешқашан ана деп айта алмайды. Олардың балалық шағы сол дүкеннің ішінде анасының қанымен бірге ағып кетті. Ең сорақысы, бұл қатыгездікті істеген адам сол марқұмның бір кездері сенген серігі. Неге соңғы кезде кісі өлтіру, әйелге қол көтеру, зорлық-зомбылық үйреншікті жаңалыққа айналып кетті? Неге біздің құлағымыз мұндай сұмдыққа үйреніп барады? Себебі біз негізгі қазығымыздан ажырап қалдық. Адам Алладан қорықпаса, ештеңеден қорықпайды. Бұрынғы аталарымыз Құдайдан қорықпағаннан қорық деуші еді. Бүгін біз соның куәсі болып отырмыз. Жүректе иман әлсіресе, адамның ішіндегі рухани тежегіш істен шығады. Алла көріп тұр деген ұғымды ешкім көрмесе болды деген арсыз ой алмастырады. Бірақ адамдар ұмытып кетті. Адам көзінен таса болғаныңмен, халықтың қарғысынан, жаратқанның жазасынан ешкім қашып құтыла алмайды. Бүгінгі қоғамда еркіндік деген атпен үлкен бір дерт тарап жатыр. Ол некесіз қарым-қатынас. Жастар жай ғана бірге тұрып көрейік, мінезіміз жараса үйленерміз деп киелі некені ойыншыққа айналдырды. Бірақ шындыққа тура қарайық. Неке жоқ жерде жауапкершілік жоқ. Еркек өзін қорғаушы сезінбейді, ол тек нәпсісін қанағаттандырушы болып қалады. Жауапкершілік жоқ жерде қадір-қасиет те жоқ. Әйел заты аманат емес, жай ғана уақытша зат ретінде қаралады. Қадір жоқ жерде қатыгездікке жол ашылады. Неке бұл жай ғана ЗАГСтың қағазы емес, бұл Алланың алдындағы аманат. Бұл мен осы адамның өміріне, қауіпсіздігіне, намысына жауап беремін деген сөз. Ал некесіз өмір ертеңі жоқ. Қауіпке толы құздың жиегі. Адамды хайуаннан айыратын нәрсе оның ақылы мен сабыры. Алайда ашу келгенде ақыл кетеді. Оған ішімдік пен есірткі қосылса, адам толықтай шайтанның қолжаулығына айналады. Бір сәттік ыза үшін бүкіл өмірін қор қылады. Нәтижесі қандай? Бір адам суық көрде, бір адам темір тордың артында қарғыс арқалайды. Балалар тірідей жетім, жүректері тас болып қатып, қоғамға ренжірлі болып өседі. Бұл тек бір отбасының күйреуі емес, бұл ұлттың болашағына балта шабу. Әлеуметтік желіні ашып қарасаң, еркіндік, эгоизм, өз қалауыңмен өмір сүр деген ұрандар. Бірақ ешкім сол еркіндіктің соңы осындай қанды оқиғаларға апаратынын айтпайды. Ұят азайған жерде сұмдық көбейеді. Отбасы құндылығын жоғалтқан ел, болашағын жоғалтқан ел. Біз қашанға дейін біреудің өліміне қарап отырып, әттеген-ай деп қана қоямыз. Қашанға дейін әйелдеріміз өз үйінде қорқынышпен өмір сүреді. Ер азаматтарымыздың намысы мен жауапкершілігі қайда кетті? Өзгеріс сырттан келмейді. Біз заңды қанша қатайтсақ та, әр адамның қасына бір полицей қойып қоя алмаймыз. Ең басты полицей адамның ішіндегі иманы мен ұяты болуы керек. Ол тәрбиелеп отырған ата-ана. Оған әйелді ұруды емес, әйелді қорғауды үйретіңіз. Оған күшті болуды емес, жауапкершілікті болуды үйретіңіз. Қыз тәрбиелеп отырған ата-ана. Оған намысын сақтауды, өз қадірін білуді және некесіз қадам баспауды сіңіріңіз. Әрбір ер азамат, әйел сенің құлың емес, ол жаратқанның саған берген аманаты екенін ұмытпа. Жүрек түзелмей қоғам түзелмейді. Бүгінгі оқиға бәрімізге ескерту. Егер біз бүгін үнсіз қалсақ, ертең осындай қасірет кез келген есікті қағуы мүмкін. Егер бұл сөздер сенің жаныңды ауыртса, демек сенде адамдық қасиет бар. Бейжай қарама. Бұл видеоны барынша таратуға көмектес. Лайк бас, өз пікіріңді жаз. Бір адам ойланып ашуын тыйса, бір адам қате қадамынан қайтса, бұл біздің ортақ жеңісіміз. Алла тағала елімізді мұндай жағдайлардан сақтасын. Жүрегімізге иман, отбасымызға береке берсін.